Қазақстан қазақ елі деп аталса, тарихи жадымыз жаңғырат, еліміздің егемендігі нығаят. Түрік академиясының президенті Дархан Қыдырәлі осылай ойлайды. Іргетасы 4 жыл бұрын қаланған іргелі мекеменің басшысы қазақ елі деген ұғымды халқымыздың тарихымен тікелей байланыстырады. Айтуынша, қазақ елі тәуелсіз мемлекет дегенді білдіреді. Бұл ұғымды ежелгі түркілер қағанат мемлекет мағынасында қолданған. Күлтегін архон жазбаларында жиі кездеседі. Бертін келе ақын жазушыларда қалың елім қазағым деп көп жырлады. Түрк елдерінің өткен екшелеп, бүгінін безбендейтін академияның басшысы Қазақстан Республикасы деген атау дұрыс емес дейді. Себебі стан парсы тілінен енген ел деген мағынаны білдіреді. Республика сөзде сол түсінікте. Яғни қазақ ел екі рет қайталанып тұр. Сол себепті Дархан Қыдырәлі, егер Қазақстан атауы қазақ елі деп өзгерсе, тарихи әділеттілік орнайды деп есептейді. Біз елтаңба дейміз, мемлекеттік рәміземіз де. Сол сияқты біз президентті елбасы деп атаймыз. Және біздің ән ұранымыз елім менің жырының негізінде алды. Бұның барлығы да бекер емес. Қазір мынау түркі елдері президент деген сөздің орнына елбасы, елбасы деген сөзді қолдануға бастады. Сол сияқты мен ойлаймын, ертең мынау қазақ елі деген ұғым кіретін болса, өзге де түркі тілді мемлекеттер осы үрдісті жалғастырып, түркілік ұғымды көне күлтегіндегі жазбаны қайта тірілтіп, түрік елі, қырғыз елі деген сияқты атау жалпы осы Евразия кеңістігінде кеңірек қолданыла бастайды ғой деп ойлаймын.